Сәлеметсіздер ме, достар? Қалдарыңыз қалай? Жақсысыздар ма? Біліп жүремге жазылыңыздаршы. Сіздерде подписаться деп қызыл болып тұрады. Сол подписацияны бассаңыз, сіз біліп жүремге жазыласыздар. Және де лайк басуды жалынып сұраймын. Өтініш, достар, лайк басып қойыңыздаршы. Сіздердің бір ғана көмектеріңіз сол подписация және лайк басу. Және біліп жүремінде басқа видеоларды қарауды сұраймын. Соның ішінде өзіңізге қызықты видеолар таба аласыздар. Мысалы, Windows-тың настройкасын, Халықбанк опрос жүргізіп жатыр деген өтірік па, шын ба, соны біле аласыздар. Және де Евразия банкінде кредит қалай төлеу керек екенін біле аласыздар. Ва-банк киносына мен шолу жасағам, яғни әртүрлі киноларға шолу жасаймын, әрине тек ұнаған киноларыма шолу жасаймын. Оппо память толып кетсе, соны көре аласыздар. WhatsApp-та соңғы болғанын жасыру үшін ол үшін настройкаға кіреміз, міне үш нүктеге басамыз жоғары жағында, настройкаға кіреміз. Аккаунтқа кіреміз, приватность дегенге кіреміз, міне был в сети, мои контакты. Тек контакты, егер сіз контактыңызда бар адамдарға көрсете аласыздар, яғни соңғы болды, мысалы 23-30 деп көрсетіліп тұрады, немесе кете береді, тек қана сіздің контакттағы адамдарыңыз. Ал никто десеңіз, ешкім көре алмайды. Бірақ сіз егер жасырсаңыз, сізде біреудің соңғы рет қашан және нешеде болғанын көре алмайсыздар. Плейлистте WhatsApp видео сабақтар деген бар. Ол сізде бірінші, екінші, үшінші тұруы мүмкін, немесе соңында, яғни ауысып тұрады. WhatsApp видео сабақтары дегенге кірем. Бұл жерде әзірше 8 видео. Өзіңізге керекті білмей жүрген сұрағыңызға жауап таба аласыздар. Мысалы, сізге WhatsApp бизнес деген қызық болуы мүмкін. Онда мен WhatsApp бизнес туралы айтқанмын. Бір уақыттар сізде WhatsApp жасамай қалса, онда сіз осы видеоны қараңыз. Алдағы уақытта көптеген видеолармен қосылып тұрады. Әзірше 8 видео.